Армысыздар, Қарашанақ телеарнасының көрермендері, сіздермен бірге мен Өтепберген Қарасай, бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Берекелі жамағат еріктілер қоры. Батыс Қазақстан облысының полиция департаменті хабарлайды. Бөрлі ауданық мешіт имамдарының қолдауымен мешіт жамағаты Қалаберді аудан тұрғындарының қолдауымен берекелі жамағат еріктілер қоры құрылған болатын. Қор құрудағы басты мақсат әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларына көмек қолын созу болып табылады. Ислам діні бейбітшілік пен тұрақтылықты насихаттап қана қоймай, жақсылық жасауға, айналаға мейіріммен қарауға шақырады. Бөрлі аудандық мешіт имамдарының қолға алуымен құрылған берекелі жамағат еріктілер қоры осындай жақсы істер жасау мақсатында жұмылдырылған болатын. Мешіт жамағаты Қалаберді аудан тұрғындарынан жиналған қаржыға ауданымызда әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға азық-түлік пен киім-кешектер алынып, жақсы іс жалғасын тауып келеді. Алдымен ауданымыздың ауылдық округтерін аралаудан бастаған еріктілер қоры бұл жұмысты әрі қарай жалғастыруда жоспарлап отыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Асығам бұл ерекше мерімді рахымды Алланың атымен бастаймын. Баршамызды жоқтан бар еткен баршамызға сансыз нығметтер мен Аллах тағала мақтаулы шүкірліктер болсын. Сәуір, наурыз айының бірінші жұлдызынан бастап осы бөлі аудандық мешітінің имамдарымен жамағатының бірлесе ұйымдастыруымен берекелі жамағат деген еріктілер қоры құрылды. Бұл қорға бастау осы имамдардың тарапынан болды. Жамағатпен бірлесіп, мешіт жамағатымен бірлесіп осы бастауды айттық. Осы бастаудың арқасы сол жаңағыдай берекелі жамағат еріктілер қорының құрылуына себеп болды. Біз бұл еріктілер қорын берекелі жамағат деп атаған себебіміз де сол, мешіт имамдарымен жамағаттың бірлесе жасаған бастамасы болғаннан кейін солай сол тақырыпты қойдық. Одан кейін осы берекелі жамағат еріктілер қорын арнайы осы жамағаттың тарапынан бір азаматты бекітіп, сол біз азаматтың атынан арнайы шот ашылды, есеп шот ашылды. Қосымша үш адамды бекіттік осы қорға жауапты азаматтар деп, қосымша мешіт имамдар. Енді шараға келетін болсақ, шараны мешіт имамдары, яғни еріктілер қорындағы әрбір сол еріктілер қорының мүшесі бірге шараға қатыса алады. Бірге әр барған жерімізге кезекпен кезек бармаған кісілер ауыстырып бірлесіп, мешіт имамдары міндетті түрде бірге жүреді, бірлесіп жаңағыдай қайырымдылықтарын өткізеді. Жасыратын жоқ, ауданымызда әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылар өте көп. Оларды азық-түлікпен, киім-кешекпен қаржылай қолдау игі істің бастауы. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей бірлесе отыра, жақсылықтың қасына табылса құбақып, біреуге қайырымды болу, мейірім көрсету адам жүрегін жұмсартып, Алламен жақындастыра түспек. Енді берекелі жамағат жаңа еріктілер қоры бірінші наурыздан бастап жұмысын бастады. Осы аралықта бірінші сәуір мен бірінші наурыз аралығында 9 ауылдық округте болып, қосымша Орал қаласында да болды, 250-ден астам азаматша қамтылған қайырымдылық шарасын ұйымдастырды. Енді біздер басында берекелі жамағат еріктілер қорында ашқан кезде қайырымдылық шарасын ең алғашқы осы ауылдық мекендерден бастайық деп келістік. Сол ауылдық мекендерден бастадық. Қазіргі уақытта 9 ауылдық мекенде болып, жаңағыдай әр ауылдан 5-5 отбасыдан жаңағыдай қайырымдылық сөмкесін дайындап, жаңағыдай толықтай былайша айтқан кезде бір екі аптаға жететіндей азық-түлікпен қамтыдық сол қайырымдылық шарасында. Оған қоса алдағы аптада Орал қаласындағы жетімдер үйінде болдық. Сол жетімдер үйіндегі балаларын барып, оларға ойын ойнатып, жаңағыдай өзіміздің дастарханымызды жайып, қолымызда сыйлықтар беріп деген сияқты соңғы шарамыз сол қайырымдылық шарасы болды. Енді алдағы уақытта жер аяғы кеңігесін әлінде барылмаған ауылдық округтерге барып, мейлінше сол Ақсай қаласындағы емес ауылдарды бірінші қамтып, ауылдағы жағдайы төмен отбасыларға қолымыздан келгенше жаңағыдай жәрдемімізді беру. Одан кейін де алдағы уақытта, енді қазіргі уақытта тек қана жиналған қаражат сол азық-түлікке жұмсап жатырмыз мейлінше. Кейінірек сол ауылдардың барлығын қамтығаннан кейін әртүрлі
басқа тараптан да қайырымдылық шараларын ұйымдастырамыз. Берекелі жамағат қорына сіз де атсалысып, сауапқа ие болыңыз. Өйткені біреуге жақсылық жасау адамның өзіне жақсылық жасау болып табылады. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі мен Ауыл шаруашылық министрлігінің браконьерлікке қарсы іс-қимыл жөніндегі бірлескен жоспарына сәйкес ағымдағы жылдың 1-30 сәуір аралығында облыс аумағында киік және бекіре жедел профилактикалық іс-шаралардың өтетінін хабарлайды. Облыс аумағында жүзеге асырылып жатырған жедел профилактикалық іс-шаралар бойынша бөлі аудандық полиция бөлімі аудан тұрғындарына хабардар етеді. Құрметті бөлі аудан тұрғындары және ауылдықтар, сіздерге бөлі аудан ішкі істер бөлімі хабарлай кетеді. 1 сәуір мен 30 мамыр аралығында ауданымызда жедел профилактикалық іс-шара киік және бекіре атты жедел профилактикалық іс-шара өтіп жатыр. Осыған байланысты заңсыз балық аулау және тасымалдау және де мына мүйізді киік мүйіздерін кесіп, заңсыз тасымалдауға қатаң тыйым салынып, болашақта осындай шаралар болдырмау үшін бөлі аудан ішкі істер бөлімі жұмыстанып жатыр. Киік және бекіре жедел профилактикалық іс-шаралар кезінде заң бұзушылар анықталса, әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман сау болыңыздар.